Атырау облысы, Қызылқоға ауданы, Сағыз ауылы, Кенбай орта мектебінің 3 Б сынып оқушысы Қойшыбай Айнара. Абай Құнанбаев. Жасымда ғылым бар деп естімедім, жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы, қолымды дөп сермесем өстер ме едім? Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып төс көрледім, қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім. Абай Құнанбаев. Ой, қарасам, қайғыртар жұрт бұл заманғы, салқын көз сондай я қараңғы. Білім де жоқ, білімге сенім де жоқ, өнерсіз қартаяр деп біл баламды. Жасынан білер ескі шалдың мінін, аптық жерін, ақылға кеш енгенін, өз өнерсіз өмірден тез суынар, ойлаған жолаушыдай бос жүргенін. Жамандық жақсылыққа қарар жақын, дулығы тез басылып қайтар қарқын. Ұлыққа қошеметсіз құл сықылды, қатерге аяқ баспас көрмей артын. Дәл бейне ерте шыққан бүлдіргенше, суық соғып бүрісер дәменгенше, көзге де ауызға да қызығы жоқ, қызығы үзілгені бос жүргенше. Пайдасыз ғылым менен не кептірер, дос жарға мақтан етіп қолдап көрер. Жақсы сөз, жақын үміт тіптілікті кемітер, көңіл қоймас кекең кірер. Қуаты қызық қызмет тойларының, қос қыртысын кетірмес ойларының, лап бергіш, айналғыш, қайта ойланғыш, тиянақ от бойларының.